Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бұл видеода мен сіздерге осындай туған күнге арналған шоколадный бокстың жасалу техникасын көрсетемін. Видеоны көрмес бұрын каналыма тіркеліп алыңыздар. Енді бастаймыз. Бұл үшін бізге осындай силиконовый молд қажет. Осындай аюдың формасымен гүл ұстап тұрған форманы ең алдымен жақсылап жуып кептіріп аламыз. Силиконовый формамыз міндетті түрде жұмсақ болу керек, себебі шоколадты құйғаннан кейін ол қатқан кезде шоколад оңай алыну үшін. Және де осындай бізге ақ шоколад қажет, темперированный. Ақ шоколадты темперировать етудің видеосы менің каналымда бар. Каналыма тіркеліп алып көрсеңіздер болады. Осындай кондитерский мешокқа шоколадты құйып алып, аузын өте жіңішке қылдырып қайшымен қиып аламыз да, аюдың осындай гүлі бар жерлерін ғана қиып шығамыз. Аюымызды молочный қоңыр шоколадпен, гүлді ақ шоколадпен осындай қиып аламыз. Мен бірінші осылай гүлді, яғни форманың детальдарын қиып алған дұрыс. Сол кезде өте әдемі шоколад бір-біріне екі түрлі түсті шоколад қолданатын болсаңыз, осылай ең бірінші ұсақ детальдарын қиып алуды кеңес етемін. Сол кезде қатқаннан кейін шоколадный формаңыз, шоколадыңыз әдемі болып шығады. Кондитерский мешоктың аузын осындай жіңішке қылдырып қиып, сол кезде қиын бүкпе жерлерінің барлығына шоколад оңай құйылатын болады. Осылай барлық ұсақ жерлеріне, яғни гүлі бар жерлердің барлығына ақ шоколадты құйып шығамыз. Содан кейін мен аюдың мұрнын, осындай ойық жерінде мұрны бар, сол жерін және де екі құлағының ұштарын осындай ақ шоколадпен кішкентай нүкте қылдырып құйып аламын. Құйып болғаннан кейін формамызды 15-20 минутқа холодильникке қоямыз. Ақ шоколад кішкене қатыңқырау керек. Егер қатпай жатып қоңыр шоколадты құятын болсаңыздар, онда қатпаған ақ шоколад пен қоңыр шоколад бірігіп жаман болып көрініп тұратын болады. Сондықтан да міндетті түрде 15-20 минутқа форманы холодильникке қойып алыңыздар. Енді осының үстінен темперированный молочный шоколадымызды құямыз. Ең бірінші ойық жерлерін, яғни қолын, аяғын, терең жерлерін құйып шығамыз. Содан кейін бет жерлерін құятын боламыз. Осындай молочный шоколадты темперировать етіп, кондитерский мешокқа құйып, аузын кішкентай қылдырып қиып алып, формаға құямыз. Міне мен құйып шықтым молочный шоколадты. Жақсылап осылай столдың үстіне ұрғылап, артық ауаны шығарып тастаймыз. Артық ауа пузырь болып сыртқа шығатын болады. Содан кейін артынан осындай арахисовый посыпканы себуге болады, кокосовый стружка, немесе сублимированный малина сепсеңіздер болады. Сол кезде шоколадтың дәмі ерекше әрі дәмді болып шығады. Мен міндетті түрде әрбір фигурканың артына осындай кондитерский посыпкаларды сеуіп шығамын. Посыпканы сепкеннен кейін міндетті түрде осылай столға ұрғылап жіберіңіздер. Сол кезде арахисімізді, кокосовый стружкамызды шоколадқа тереңірек батыңқырап, кепкеннен кейін түсіп қалмайтын болады. Осыны есте сақтаңыздар. Міндетті түрде осылай столға ұрғылап, посыпкаларды шоколадпен біріктіреміз. Міне осы күйінде холодильникке қатыруға жібереміз. Шоколадым менің 40-50 минутта осылай қатты. Енді жайлап формадан ажыратамыз. Ең бірінші осылай шеттерін жай-жайдан асықпай шеттерінен босатамыз. Айналдыра осылай силиконовый молдты шоколадтан ажыратамыз. Мынандай ұсақ детальдары бар жерлерде асықпай
жай-жайдан бір шетінен бастап ажыратқан жөн. Сол кезде сынып қалмайды. Әйтпесе шоколад қатқан бетте ол сынғыш болып тұрады. Онда жіңішке жерлері, детальдары бар жерлер. Сондықтан да ең бірінші осылай айналдыра силиконовый молдты ажыратамыз да, қай жерінде шоколад терең орналасқан, менде осы аяғы терең орналасқан, сол жерінен алып екінші қолмен шоколадты ұстап тұрамыз. Фигурканы тартып қалмаймыз, әйтпесе сынып кетуі мүмкін. Молдты шоколадтан ажыратамыз. Оң қолмен тек фигурканы ұстап тұрамыз. Міне осындай әдемі, сүйкімді аю шықты. Бізде ақ шоколадымыз бен қоңыр шоколадымыз бір-бірінен баттасып кетпей өте әдемі, контурный болып шығыпты. Мұрны да, екі құлағының шеті де гүл сабағы мен гүл өз бетімен ақ болып, ал мишкамыз, аюымыз қоңыр болып өте әдемі, бір ерекше ойыншық болып шықты. Енді осы аюымыздағы гүлді кондуринмен әдемілеп бояп шығамыз. Сұйық кондуринді алып кисточкамен бояймыз. Енді аюдың көздерін мен осы кисточканың ұшымен ғана кондуринмен, осы жылтыр кондуринмен осылай көзінің қарашығын салып қоям. Сіздер ақ шоколадпен де осылай точка қойып, көзін қарашығын көрсетіп қойсаңыздар болады. Немесе темный шоколадпен де осылай точка қойып, көзін көрсетіп қоюға болады. Міне осылайынан әдемі әрі ерекше болып шығады. Міне біздің аюымыз дайын болды. Өте әдемі, бірандай кішкентай ойыншық сияқты сүйкімді аюымыз шықты. Бұны қазір қоя тұрып, енді біз днем рождениені жасаймыз. Ол үшін бізге осындай силиконовый молд қажет. Бұл молдты міндетті түрде жуып, кептіріп алған соң, бірақ жұмыс істеуді бастаймыз. Ақ шоколадты темперировать етіп, кондитерский мешокқа құямыз да, аузын жіңішке қылдырып құямыз. Және де мынандай әріптері бар жерлерді ғана, яғни ойық бар жерлерді ғана құйып шығамыз. Бұл жерде де асықпай, саспай жұмыс жасау керек, және әр әріпті құйғаннан кейін столға ұрғылап жіберу керек, щоб шоколадымыз бұрыш-бұрыштың барлығына құйылып әдемі болып жату үшін. Міне барлық әріптерді құйып болғаннан кейін осылай столдың үстіне жасап ұрғылап жіберіп, холодильникке 20 минутқа қатыруға жібереміз. Оған дейін молочный шоколадты темперировать етіп дайындай берсек болады. Міне біздің ақ шоколадымыз қатты. Енді темперированный молочный шоколадты құямыз. Кондитерский мешокқа құйып алып, аузын қиып, осы молдтың үстіне құямыз. Молочный шоколадтың темперировать етілуінің тәсілі менің каналымда бар. Каналыма тіркеліп алып, сол видеоны көрсеңіздер болады. Егер де сұрақтарыңыз болса, түсінбеген жерлеріңіз болса, міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіздер, мен сіздерге жауап беріп көмектесетін боламын. Видеоны соңына дейін көріп, міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте ерекше сыйлық болып шығады. Міне молочный шоколадымызды құйдық. Енді осылай столдың үстіне ұрғылап жіберіп, артық ауасын шығарамыз. Өте нәзік, әрі кішкентай молд болғандықтан асықпай жұмыс жасаймыз. Артық ауасы шыққаннан кейін холодильникке 30-40 минутқа қатыруға жібереміз. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша артына кондитерский посыпка сепсеңіздер болады. Міне біздің шоколадымыз қатты. Енді тура жаңағы мишка сияқты силиконовый молдты ең бірінші шеттерінен босатып аламыз. Бір шетінен ұстап тұрып, шоколадты босатамыз. Міне осындай ерекше, әр әріп жеке-жеке болып, әдемі болып шықты.
бір қабатын құйып, оны 20 минут қатырып, сосын екінші қабатын құйсаңыздар, осындай әдемі болып шығады, контурный болып, ерекше. Міне осындай болып шықты. Енді осы дайын болған фигуркаларымызды әдемілеп коробкаға саламыз. Коробканың ішіне міндетті түрде тишью қағазын салыңыздар. Өте әдемі болады, әрі тазалық болып саналады. Осылай бірінші аюымызды қоямыз. Аюды мына жақ шетке, немесе мына жақ шетке қойсақ болады. Былайынан қойсақ әдемі болып шығады екен. Осылайынан қойып, үстіне әрпін. Бұндай сөздердің әртүрлісін қолдасаңыздар болады. Интернетте қазір силиконовый молдтардың түр-түрісі бар. Қазақша, ағылшынша, орысша. Өздеріңіздің фантазияларыңызға қарай жасай берсеңіздер болады. Енді мынау аюдың шет-шеті бос болып тұр. Мен оған осындай дрожжилар салдым. Моншақтар сияқты әдемі болып тұрады, бос болып көрінбейді сонда коробкаңыздың іші. Және бұл дрожжилар жұмсақ, жеуге де болады. Тіске батпайды. Ортасы воздушный рис. Дәмі де тәтті болып келеді. Міне осындай қылдырып, воздушный ристарды моншақ ретінде салып қойсаңыздар, өте ерекше туған күнге арналған бокс шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер де видео сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Каналыма тіркеліп алыңыздар. Алдағы уақытта әртүрлі техникамен осындай ерекше сыйлықтарын жасау жолын көрсетемін. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.